Қайырлы күн, эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жұлдыз Мерханова. Бүгін біздің студияда қонақта облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаменті басшысы Жұмамұрат Ердәулетұлы Алдашев келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, Жұлдыз. Сәлеметсіз бе. Студия қонағымен бірге тұтынушылардың құқығы туралы әңгімелейтін боламыз. Жалпы ағай, биыл сіздердің департаментке бір жыл толып отыр. Осы жөнінде әңгімелесеңіз, департамент немен айналысып жатыр? Қандай жаңашылдықтар бар? Я өткен жылы маусымның 17-сінде мемлекет басшысының жарлығымен сауда және интеграция министрлігі құрылды, өздеріңіз білесіздер. Сол жарлықтың орындау аясында үкімет қаулысымен тұтынушылардың құқығын қорғау комитеті және өңірлерде департаменттер бекітілді. Біздің өзіміздің Ақтөбе облысы бойынша бұл аталған құрылым өзінің жұмысын декабр айында бастады. Бүгінгі күні әрине мен жаңағы біздің департаменттің жаңағы халыққа жайлап танымал болып атқан айтқым келеді. Себебі осы кішкентай уақыттың ішінде бізге 200-дің үстінде шағым келіп түсті. Шағымның енді қарайтын болсақ, ол жаңағы құқығы бұзылған тұтынушының жаңағы сол сауда орны болсын, басқа да жаңа қызмет ұсынатын жерде болсын, жаңағы көлемі қандай деген сұрақ туатын болса, мысалға ең аз көлемі ол мына обшы тазалайтын пышақ. Оның құны мысалда 1800 теңге. Ал ең үлкен жаңағы құқығы бұзылған жаңағы мөлшері көлем жаңағы шағымды алатын болсақ, ол 10 миллион теңге. 10 миллион теңге ол осы Ақтөбе қаласының тұрғыны автосалоннан жаңа көлік алып, сол көліктің жаңағы шамалы айдағаннан кейін кузовының қисайғаны байқалады. Содан олар апарып қайтадан тапсырмақшы болады, ақшасын кейін қайтарып алғысы келеді, бірақ жаңағы автосалондағылар айтады, біз қайтарамыз, бірақ 10%-ін ұстап қаламыз деп. Содан кейін әрине ол тұтынушылар бізге келіп, біздер сол оларға наразылық қағазын дайындауға көмектесіп, біздің заңгерлер ақыр аяғында сол барлық 10 миллионын қайтарып беруге сондай ықпал етіп, бүгінгі күні сол біздің істеген атқарған жұмысымызды өткенде министр өзінің баяндамасында да атап өтті. Бүгінгі күні бұл сол біздің министрлік бойынша ең үлкен жаңағы тұтынушыға қайтарылып берілген сома деп айтуға болады. Жақсы екен. Енді жақында сенат заң жобасын мақұлдады. Осы біраз өзгерістер енді сол жөнінде білсеңіз. Иә, осы өткен жетіде сенат екі оқылымда осы тұтынушылардың құқықтарын қорғау заң жобасына қабылдап, енді бұйырса сол мемлекет басшысының жарлығымен бекітілетін күтіп отырмыз. Әрине бұнда жаңағы өзгерістер көп бұл заң жобасында. Атап өтуге болады, мысалға мына үш сатылы механизмді. Мысалға ол қандай үш сатылы механизм? Бірінші сатыда, мысалға тұтынушы мен сатушының арасындағы дау. Егер де жаңағы екеуі бірін-бірімен келісетін болса, онда әрине ешқандай шығынсыз сол дауға сөз жерде нүкте қойып, жаңағы келіспеушіліктеріне арасын ашып, ақшасын қайтып алуға, немесе тауарды кейін қайтаруға мүмкіншілік туады. Ал егер де ол бірінші сатыда келісе алмайтын болса, онда екінші сатыға кетеді. Екінші сатыда ол жаңағы өкілетті орган араласады. Ол мына біздің департамент. Әрине екінші сатыға өткен жағдайда сатушыға міндетті түрде айыппұл жаңағы салынады, жаза қолданады. Сол себептен мүмкіншілігінше мына заңда сол бірінші деңгейде шешуге сол екі сатушы мен тұтынушының арасында мүмкіншілік беріп отыр. Үшінші саты ол әрине сотқа дейін бару, сот арқылы шешу. Әрине бұл үш сатының жаңағы үш деңгейдің механизмінің енгізіліп отқаны мына жаңа заңға сәйкес, ол мына сот жұмыстарының
жұмысын шамалы жеңілдетуге, сол соттарға көп ауытпашылық түспесін деген оймен істеліп отыр. Көбіне де біздерде бар ма сотқа дейін жеткен даулар? Бізде енді Ақтөбе облысы бойынша 7 дау сотқа жетті. Мысалға, сол 7 даудың екеуін біздер былай айтқанда тұтынушылардың пайдасына шешілді. Біреуінде тұтынушы жеңіліп қалды. Себебі жаңағы тұтынушы есік алған ғой. Сол есік мына комната аралық есіктер болады үйдің ішіне қонды. Сол есікті сыртқа қондырып қойған. Сыртқа қондырғаннан кейін ол жаңағы жаңбыр тиет, қар тиет, ол жаңағы есік сынып қалғаннан кейін әрине жаңағы сатушы өзінің пайдасын шешті. А қалған нелер әлі жаңағы аталған жағдайлар олар әлі қаралуда. Көп жағдайда енді чекке байланысты, төлем карталарына байланысты заң бұзушылықтар болып тұрады. Иә, ол болып тұрады. Енді әрине қазір енді осы 6 айдың ішінде азайды деуге болады. Бас жағында көп еді. Қазір ондай фактілер аз. Әрине ондай фактілер кездескен жағдайда міндетті түрде тұтынушылар оны хабар беру керек бізге. Осындай сауда орнында жаңағы пластикалық карточканы алмайды. Я болмаса жаңағы сатқан тауарына чек бермейді деп. Әрине бұл жағдай жаңағы әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне сәйкес 194-ші бабына сәйкес міндетті түрде сол сатушыға шара қолданылады. Былай айтқанда айыппұл. Оның жаңағы мөлшері өте үлкен, 40 айлық мөлшерлік жаңағы көрсеткіш деп аталады. Сол себептен былай айтқанда егер ақшаға аударса ол 106 мыңнан басталады. Сол себептен енді әрине сатушылардың ондай жағдайға жол бермеген дұрыс. Көп жағдайда енді базарларға барғанда 14 күннің ішіне дейін мысалы біздің қайтарып беруге құқығымыз бар ма? Көбінесе сатушылар жазып қояды. Қайтадан әкелуге болмайды, бас тартып жатады. Ол қаншалықты заңды? Ол енді бұл жағдай өте көп сирек кездесетін жағдай, сосын мына заңға сәйкес тауарлардың өзінің түрлері бар, қайтаруға жатпайтын. Егер де сол тауар қайтаруға жатпайтын болса, мысалға енді айта кетейін, сұрақ қойылғасын жерде ол, мысалға дәрі-дәрмек, немесе мына медициналық бұйымдар. Екіншіден ол, мысалға іш киім, үшіншіден мынау шұлық ұйық. Төртіншіден ол мына зоо магазиндерде сатылатын жаңағы аңдар мен өсімдіктер. Бесіншісі ол мына метрлеп сататын тауарлар, мынау жаңағы мата дейміз, төл дейміз, сосын мына ковровый дорожка дейміз, сосын мына жағалар, меха. Соларды мысалға қайтару болмайды. Соңғысы сосын мына не ұялы телефон. Міне егер де сол 6 зат бойынша жазылып тұрса, әрине міндетті түрде ол қайтарылмайды. Ал егер де ол аталған сатып тұрған тауарлары жаңаға аталған 6 бұйымға кірмейтін болса, ол міндетті түрде қайтарылу керек. Жақсы, түсінікті болды. Енді мына сауданың бір түрі интернет магазиндер. Бұлардың жұмысына байланысты заң бұзушылықтар бола ма? Әрине бұлардың жұмысына байланысты заң бұзушылықтар болды. Жаңағы біздер бұл жағдайда да сол бізге шағымданған азаматтарға наразылық хатын дайындауға көмектестік. Содан кейін сол наразылық хатына байланысты 10 күннің ішінде жаңағы интернет магазиндер жауабын беріп, сол мәселе оңынан шешілді. Ал шешілмеген жағдайда әрине міндетті түрде онда сотқа жүгіну керек. Ал енді жаңа ауыстыру туралы айтып кеттік қой. Тағы да осы сенім жәшіктеріне байланысты. Мысалы, сіздердің департаментті білмейтін тұрғындар болса, қайда хабарласуға болады?
Енді біздің департаментте білмейтіндер болса, Маресев көшесінде 89-шы үйде орналасқанбыз. 3-ші қабатта, 303-ші кабинет, 54-81-20, 54-81-26 телефондарыңызбен хабарласуға болады. Қазір енді мына коронавирустың көбеюіне байланысты біздің департамент жаңағы онлайн режимде жұмыс жасап жатыр. Сол телефон арқылы, сосын жаңағы Telegram бот дейміз, сол арқылы интернет арқылы хабарласуларыңызға болады. Сонымен бірге осы мысаға біз тұтынушы ретінде барған мекемелерге мысалы сенім жәшіктеріне немесе құжат сұрап арыздарымызды қалдырып кете аламыз ба? Заңсыздыққа көз жеткізген болсақ. Әрине, егер де заңсыздыққа мысалға көздеріңіз жетіп тұрса, мысалға мына соңғы уақытта көп кездесетін жағдай, тұтынушы бір зат сатып алуға барғанда сөреде бір баға, кассаға келгенде екінші баға. Міндетті түрде сол сөредегі бағаны жаңағы фото немесе бейне түсірілімге түсіріп алып сөредегі бағаны. Сосын жаңа кассадегі берген чекті екеуін бізге жіберсеңіздер, біз міндетті түрде шара қолданамыз. Ол да жаңа әкімшілік жаңа құқық бұзушылық кодексіне сәйкес міндетті түрде айыппұл жаңағы сол сауда орнының егеріне сондай айыппұл салынады. Сіз былай айта аласыз ба енді? Тұтынушылар көп жағдайда өз заңдарын білмейді деп. Әрине, мына барлық осы кездесіп атқан құқық бұзушылық негізгі себебі сол біздің тұтынушылардың өзінің сауаттылығының төмендігіне байланысты. Сол себептен әрине біздер қазір сол жұмысты бастап жатырмыз. Өткенде мысалға Хобда, Ырғыз, сосын Ойыл аудандарымен жаңағы не арқылы бейне конференция өткізіп, сол аудандардың мұғалімдерімен сол сауаттандыру жұмыстарын жүргіздік. Сол ертең сол мұғалімдер сол елді мекендердің тұрғындарына осы біздің айтқан жаңағы сауаттандыру жұмыстарын ары қарай жалғастырамыз дегенде. Сосын енді басқа да бұқаралық ақпарат құралдары арқылы интервьюлеріміз бар. Осы сіздің телевидениенің өзіне 4-5 рет келдік. Ақтөбе телевидениесінде 4-5 рет. Оның барлығының негізгі мақсаты сол халықтың көзін ашу, халықты сауаттандыру. Соңғы сұрақ, сонымен бірге осы ірі дүкендерде сенім бұрыштарын ашу кабинеттерін ойларыңызда бар ма? Енді сізде өздеріңіз жақсы білесіздер, сіздің телевидение қатысқан, біздер энергия сауда үйінде ашқан, біз қазір сондай жұмыс, мына табыс коммуналдық рыногінде өзінің орнын табайын деп жатыр. Рахмет. Сұхбатыңызға құрметті көрермендер, осымен бізге берілген эфир уақыты аяқталды. Студияда қонақта болған облыстық тұтынушылар құқығын қорғау департаментінің басшысы Жұмамұрат Ердәулетұлы Алдашев болды. Сұхбатты жүргізген Жұлдыз Мерханова. Назарларыңызға рахмет. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.